Жапонияда қаптап ыстықтан бір адам қаза тапты тағы 561-і ауруханада жатыр олардың екеуі ауыр халде деп хабарлайды итартас агенттігі мұнда сынап бағанасы 37,5 жеті градус ыстыққа дейін көтеріліпті жергілікті синоптиктердің айтуынша тұрғындарға жайсыз тиіп отырған жай температураның көтерілуі емес ауадағы ылғалдылықтың -ғал артуы оның мөлшері токиода 75%-ға пайызға жетті дейді жапониялық мамандар ауа райын болжаушылардың пайымдауынша жуық арада сынап бағанасы төмен түспейді